Бұл жасалын жатқан көмектің барлығы кәсіпорынның аяқтан тұрып кетуіне көмектеседі. Ол ашылу барысында, ашылу стадиясында ғана көмек көрсетілетін көмек сияқты. Бүгін таңда. Жоқ, ол да, конечно, былайша айтқанда әрине қажет дүние. Бірақ кәсіпорын жұмыс істеді, жаңа өнімдерді шығара бастады. Жаңа өнім шығарып, ол сапасын артылып, нарықта өз орнын иеленем дегенше дейін бірталай уақыт кетеді. Себебі өндіріс саласына салынған ақша кемі 3-5 жылдың көлемінде ғана өзіңе қайтып келеді. Бұл ұзақ мерзімдегі проект барлығы, өндіріс саласы. Бұл Қытайдан тауар әкеп, ішкі нарыққа сатып, бүгін ғана өзіңнің пайдаңды көріп, ары қарай түскен түсімді қайтадан Қытайға жіберіп, айналдырып отыратын дүние емес. Бұл жерде менің айта кететін жайым, бұл мақсаттың айтып отырған жандегі көмегі даму қорынан, бұл жаңадан ашылып отырған кәсіпкерлерге, потенциалды кәсіпкерлерге, қазір стартап бағдарламасы 2013 жылдан бастап жүреді. Бұл бағдарлама бойынша 20 миллион теңге қарастырылған жаңа кәсіп үшін. Екінші деңгейлегі балыққа банкке барып, өзіңнің бизнес проектіңді көрсетіп, мақұлдама алып, дамумен келісіп, жасалынғанның өзінде де, мысалы, бұл 20 миллион теңгенің қазіріне долларға шаққандағы қондырғымыз шетелден келеді. Сен бір өнімді шығарам дегеннің өзінде де, сенің әкеген қондырғының бағасы сол 20 миллион төңірегіне қас шығады. Ал кез келген өзімнің қазіргі бастап, ісімді ашқаннан бастап туындаған қиындығының бірі ол айналымдық капиталда ақшаның жоқтығы. Сен қаншалықты қондырғыны қанша сомаға әкеп отырғыздың, сондай сома сенің айналымдық капиталында болу керек. Себебі сенің өнімің нарыққа шығып, ол сатылып, ол өз сапасын көрсетіп, сұранысқа ие болам дегенше дейін бір жыл уақыт кетеді кемі. Бір жылдың көлемінде менің жалақы фондым, менің шикізат қорым, менің коммуналдық төлемдерім, оның барлығы менің өзім қалтамнан кету керек. Я мақсат, кім Нұржан айтып отырғандай, қазір жан-жақты қолдау жасалып отыр. Қазіргі дағдарыс, өзіңіз білесіздер, жағдай қиын. Доллар бағамы міне күннен-күнге өсіп бара жатыр. Теңгеміз құнсызданып бара жатыр. Осы уақытта кәсіпкерлер палатасы тарапынан қандай іс амалдар жасалып жатыр? Үкіметке қандай да бір заң жобалары дайындалып жатыр ма? Осы туралы айтып кетсеңіз. Әрине, оны айтпастан бұрын жаңа Нұржан бауырымның несін айтып кетейін деп, қазіргі таңда Нұржан секілді кәсіпкерлер шын мәнінде өте көп, айналысқысы келетін, оборотына капитал жетіспей жататын. Бірақ оларды мемлекеттен емес, мемлекеттік емес ұйымдар да қазіргі таңда бізде ұлттық қорлар да жеткілікті, мысалы мемлекеттік емес қорлар. Соның ішінде мынау соңғы айта кететін жағдай, 10-ға жуық ұйым бар, яғни тікелей қаржыландыру. Нұржан, соларға барып, сіздер оборотты капиталды көбейтуге өздеріңіздің ұсыныстарыңызды тастасаңыздар болады. Біз енді ұлттық кәсіпкерлер палатасы бұл жерде тек қана қаржылық емес көмек көрсетеміз да, бізде шектеп отырған дүние сол болып отыр. Кәсіпкерлердің әрбір мәселесі бойынша, кезілген қиыншылықтары бойынша біз мемлекеттік тарапынан қазіргі таңда міндетті түрде үкіметке болсын хаттама жолдаймыз. Әр кәсіпкердің келіскен жағдай төтеп, мысалы әкімшілік жағдайлары болатын болсын, немесе жаңағы басқа да бір барьерлері болады, сол мәселенің бәрін толыққанды зерттеп, соны шешу мәселесін талап етеміз. Яғни әлі біз айтып кеткендей, кез келген мәселеге байланысты біз заңнама жолдаймыз. Ол үшін кәсіпкерлер өзінің осындай фактор келді, осындай мәселеміз болып жатыр деп, бізге егер де ұлттық кәсіпкерлер палатасына келетін болса, ол мәселені біз түбіне дейін жеткіземіз. Нұржан, жаңа айтып кетіп жатыр мақсат, түрлі кедергілер бар деп, оның бірі әкімшілік кедергілер. Осы мәселе қалай шешімін тауып жатыр қазіргі жағдайда? Әкімшілік кедергілер қазіргі соңғы заң талаптары күшейгеннен бері, былайша айтқанда, кәсіпорынның ашылып, кәсіппен айналысамға дейінгі барьерлердің барлығы қазір жоқтың қасы деп айтсақ болады. Ол жаңа мемлекеттің жасалып отырған, былайша айтқанда, енді бір көреген саясаты деп ойлаймын қазіргі күнге. Себебі кезінде кәсіпорынды ашу үшін қанша қағаз жинап, жүгіріп, әр мемлекеттік органның табалдырған тоздыруға мәжбүр едік. Қазіргі күнде, мысалы жаңа электрондық тіркеу бар кәсіпорында, жеке кәсіпкер болсын, жәндегі жауапкершілікті серіктестік болсын, бір күннің көлемінде сен өз кәсіпорында тіркей аласың. Лицензиялау жағынан болса, бұл индустрия министрлігі
бүгін тарапта 2012 жылдан бастап лицензияға қатысты көптеген жа кәсіптердің түрлерінен лицензиялауды алып тастады. Шатаспасам 325-тей лицензиялауға қатысты кәсіптің орташа есеппен 120-сы ғана қалды, қалғанның барлығын алып тасталды. Қазір тау шері сұрақ қой жүрін. Бүгінде өзіңіз білесі, СТ-КЗ деген сертификат бар. Бірі бұл отандық өндірушілерді қолдауға арналған десе, енді бірі жемқорлардың азығы деп түсінеді. Сіз қалай ойлайсыз? Енді бұл СТ-КЗ сертификаты бұл мемлекетте өндірілген қазақстандық өнімге берілетін сертификат. Оны бүгінгі таңда ұлттық кәсіпкерлер палатасы мақұлдайды. Бірақ бұл жерде бір шамалы өзімнің сұрақ туындыратын мәселе, мен ол СТ-КЗ сертификатын алу үшін жекеменшік аккредитациядан өткен, именно жаңа сол сенің жұмыс істеп жатқан салаң бойынша кәсіптің түрін сертификат алатын, аккредитациядан өткен мен жеке кәсіпкерге баруым керек. Аудиторлық компания болсын, сапалық сенің өнімінің. Енді мен ол кәсіпорындардың атын айтпай-ақ қояйын. Алматы қаласы бойынша 2-3 кәсіпорынға звондап өзім хабарласып едім, және біреуінде болдым. Бүгінгі таңда енді ол кәсіпорындар менің кәсіпорныма келіп, өнімнің сапасын тексермей-ақ, сол 70-80 мың теңгенің көлемінде сол өздерінің хаттамасын толдырып, былайша айтқанда заключениесін береміз деп айтты. Былайша айтқанда. Ал менің өнім, былайша айтқанда, ол жүк көліктері, ол былайша айтқанда индустриальный жағы. А егер ол жеңіл өнеркәсіп болып, ол киімді, мысалы өндіріп отырған киімін, балалар кетім болса, денсаулыққа, ағзаға, зияны болып жатса, ол өнімді сапасын тексермей, мысалы, сол хаттаманы толтырып беріп отырса, сол хаттаманың негізінде ұлттық кәсіпкерлер палатасы бүгін таңда СТ-КЗ сертификатын береді бір жылға. Ол сертификаттың кәсіпкерлерге қатты бір қажет тұсы, себебі кез келген электрондық тендерлерге қатысқан кезде сенің кәсіпорының 5% жеңілдік алады. Бұл әрине өте қажет дүние. Бірақ жәндегі жекеменшік кәсіпкерлерді мен өзім мақсатқа сұрақ қоятын, төбесінен тексеретін жергілікті бір органдар, және ол жаңа аккредитациядан қалай өтеді, мен соны білгім келіп отыр. Ойында Нұржанның қазіртанда өзін бір жеке мысал ретінде келтіріп отырды. Нұржан бұл жерде егерде осындай жағдай болатын болса, оны бізге айту керек. Біз сіздерге осындай сертификатын алуға келдік. Сіздер маған компанияны беріңіздер жаңа Алматы қаласында. Олар осындай талап отыр десеңіздер. Біз бұл құқық бұзушылықты білмейміз ол. Біз бұндай жағдай болғанын білмейміз. Жеткені біз жаңа жеке кәсіпкерлердің өздерін белгілі бір ұстанған қағидаларына сендік. Енді сіз егерде осындай мысал бүгін үстіп айтып отырсыз, біз ертеңнен бастап бұл жаңағы СТ сертификат анализі жүргізетін компаниялардың уже жағдайын қарастыра бастаймыз. Неге бұндай мұқтаж болып отыр? Неге бұлар бүйтіп отыр деген секілді. Өйткені қазіргі таңда ұлттық кәсіпкерлер палатасының әр өзінің процесін бағалауға қазіргі таңда мұрша жетпейді, оған қаражат та жетіспейді. Егерде жаңағы бізде өзіміз қаражатымыз бөлініп, ұлттық кәсіпкерлер палатасы анализ жүргізуге мүмкіншілік болатын болса, онда біз жүргізетін едік. Енді бұл жерде не айтуға болады? Бұл жерде жаңағы біз, сіз ары қарай не істедіңіз? Келістіңіз ба жаңағы жағдайларына? Мен ол кезде маған қат тапшылық болған жоқ. Мен СТ-КЗ сертификатын алудың жолдарын қарастырдым. Қалай екен деп, алдын ала. Бақыт бағдар жасап алдым өзіме. Мен кәсіпорын қазір ашық айтып отырмын. Осындай келеңсіз жағдайларға душар болдым деп. Кез келген кәсіпкер, егер СТ-КЗ-ті кәсіпорына барып, өнімін сапасын тексермей, жазып бере алатын жағдайға жеткен кезде, мысалы, ол келісе салады. Онда бұл сертификаттың қажетіне бізге? Бұл сертификаттың негізгі қызметі ол жаңағы ұлттық кәсіпкер ретінде тіркеледі, яғни ұлттық бренд ретінде Қазақстанда жасалған. Оны ол түсінікті. Ол кейін тендерге қатысқанда, мысалы, егерде тендерге қатысқанда, мысалы, басқа мемлекеттің компаниялары тұратын болатын болса, бұл сертификаттың түп төркін өзімізге түсініп отырмыз. Оны ешкім зерттеп атқан адам жоқ. Тексеріп атқан, ол шын мәнінде қауіпсіз ба пайдалануға, соншалықты сапалы ма, оны ешкім білмесе, барып қол қойып ақшаға дайындап берсе, онда бұл сертификаттың не керегі бар кәсіпкерлерге? Өз қалтасынан ақша шығарып, бұл да бір кедергілердің бірі емес па, менің ойымша? Жоқ, Талия, бұл жерде
жаңағы жеке кәсіпорынның жазып берген хаттамасы, жаңағы өнімнің сапалылығының негізінде ұлттық кәсіпкерлер палатасы сертификат STKZ жазып береді. Бірақ олардың жаңа қолындағы жалғыз қағазы және жекеменшік кәсіпорынның хаттамасы. Былайша айтқанда. Ол хаттаманың мысалы қалай айтсақ болады. Хаттаманың ішіндегі сапалығын дұрыс тексерді ма, тексермеді ма, қалай істенді, жіті тексерілмейді. Бұл кісілер айтып отыр ғой бүгінгі таңда. Жоқ, тексеретіндей олардың қандай мүмкіндіктер бар ол кәсіпорындардың? Бар ма мүмкіндіктері? Мүмкіндік жоқ. Себебі мені кеп маған сондай қазір күнде кез келген кәсіпорынға кеп сапасын тексермей-ақ сізге сол хаттаманы толтырып берек деген жағдайда кез келген кәсіпорын келісет. Себебі ол уақыт, себебі кейбір келеңсіз жағдайларға сапасы төмен болып қалуы мүмкін. Ал STKZ сертификатын алу керек.